Ел тарихы – бұл оның болашағының сенімді іргетасы. Өткенді ұмытпаңдар, бұл болашақтың ұстазы. Тарих беттерін парақтай отырып, біз өз жеріміздегі оқиғаларды және батырларымыздың болмысын жандандырып, ескерткіштерін, өлеңдер мен прозаларды, әндерде және суретшілердің көріністерінде бейнелеу арқылы шабыттанамыз. Шырқалсын домбыра мен ән күйіміз, естісін бізден соңғы ұрпағымыз, сөзі бар ақындар мен даналардың, сондықтан айқын ашық ой көзіміз. Өткен жылдар қола менен қапталған, тарихымыз соны менен сақталған, жаның мен ел тарихын біліп алсаң, Жамбыл жырын Абайдың жазғандарын. Естіп жүрсең болады таза арың, алтындай жарқырайсың қайда барсаң, тыңдаңдар даланың даналарын, таңға жайып аңыздың бабалардың. Құран сөзі жүрегінде жолаушының, шығысқа жол тартыпты айтыпшының, кеудесінде орныққан зор үміті, бір жұтым дәмін татса зәмзәм судың. Енді қазақ халқының әйгілі батыры Мамай батырдың тарих беттерін парықтайық. Жоңғарлар ғасырлар бойы қазақ халқымен шайқасты. Бейбіт ауылдарға шапқыншылық жасап, малдарын айдап әкетті. Бейбіт ауыл тұрғындарын тұтқынға алды. 1722 жылы Қытай императоры Канси қаза болғаннан кейін жоңғарлар Қытаймен бейбіт өмірге көшеді. 1723 жылғы ерке көктемде Хунтайджи Цевен Рабдан өз әскерінің басым бөлігін шығыстан батысқа қарай жайып салады. Қалық апаты Ақтабан шұбырында деп аталған жоңғарлардың қазақ жеріне шапқыншылығы басталады. Осындай шапқыншылықтың бірінде тобықты жоңғарлар жауға қарсы тойтарыс береді. Осы шайқаста Көкенай батыр жарақаттанады. Қан жоса болған ол шайқастан амалсыз шығып, туды 14 жасар Мамайға табыстайды да, оны Бөгенбай батырға не Әнет бабаға тапсыруын сұрайды. Мамай туды әйгілі би Әнет бабаға табыстайды. Ол оған өміріңе ақ жол деп бата береді. Тоқтамыс батырға Мамай берген рух туын, ұлы аруақ, бостандық, ерлік, тектілік символы ретінде бүгінгі күні оның ұрпақтары сақтап келеді. Халық даналығы айтқандай, егер сенің алғашқы тамшы қаның туған жеріңе тамса, онда сен де оның ұлысың, оның қорғаушысың. Жас жеткіншек туған жерінің бостандығы үшін күресуге ант береді. Сол жылдары хабаршылар бірнен бір өткен қорқынышты хабарларды жеткізіп отырған. Көрші халықтар, түркмендер, башқұрттар, Волга қалмақтары, жоңғарлар жан жақтан шабуыл жасап, қырып жоюмен қорқытады. 15 жасар Мамайдың туған ауылына Волга қалмақтары, торғауыттар шапқыншылық жасаған кезінде Мамай тұтқынға түседі. Жоңғариядағы ойраттар жорығына қатысушы, ұлы есім ханның үзенгілесі, әйгілі сары батыр, және оның әйелі Керім сұлу қоңыр беке, 17-ші ғасырдың ұлы қазақ хандарының бірі, Ташкент Тұрсын ханның қызы Мамайдың бабалары екендігін білген қалмақтар, тұтқындағы Мамай үшін қомақты ақаламыз деп үміттенеді. Мамай бір жылдан астам уақыт тұтқында болады. Мамай сыбызғыда жақсы ойнайтын, оның әуенін кешкілік қалмақтар зейін салып тыңдайтын болған. Тұтқындағы Мамайға қалмақтың жас сұлу қызы ғашық болады. Осы қыздың көмегімен екеу бірге тұтқыннан қашып шығады. Олардың артынан қуғыншылар да ілеседі. Алдымен жас жігіт Жора Бағатырмен шайқасып жеңіске жетеді. Содан соң қалған екі қуғыншыны да жығады. Жығылған қуғыншылардың аттарына мініп, жас жігіт шығысқа қарай туған ауылына бет алады.
ауылдағылар таңдана мамайды қарсы алып ұлан ғасыр той жасайды. Бұл 1726 жылы болған оқиға. Ол кезде мамайдың жасы 17-де болатын. Сол жылы оңтүстік Қазақстанда Ордабасы жерінде дала билері Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би және әйгілі батырлар шапқыншыларға қарсы тұру үшін халықты бірлікке шақырады. Біздің түсіру тобы да сол жылдағы оқиғаларға қанық болу үшін Боланты билеудің өзен аралығының даласымен қазіргі Қарағанды облысы мыңдаған шақырым жерді кесіп келеді. Осы жерде бостандық үшін күресуде бірлік пен рухтың бірлігін халықпен сезінесің. Осы жерде жоңғарлар алғашқы жеңіліске ұшырайды. Тіпті тастарға да жаулардың және отан қорғаушылардың қаны сіңген тәрізді. жыл. Барлық 300-ден құралған қазақ әскерін Әбілхайыр хан басқарады. Осы шайқасқа жас жігіт Мамай да қатысады. Шайқас дәстүр бойынша батырлардың жекпе-жегімен басталатын. Жоңғар әскерінен қырымдық аттағы атты Жәңгір Бағатыр ерекше көзге түседі. Әбілхайыр ханға Жоңғар батырмен шайқасуға ұмтылған 18 жасар Мамай сарбаздың ерлігін жеткізеді. Хан оның шайқасуына рұқсат береді. Жоңғарлардың батылдық күшін бойына жинаған Жәңгір Бағатыр айбарлы еді. Жау жерге сұлқ етіп құлағанда жоңғарлар арасынан кенет оның кішінісі Зенгу ұтқып шығып, Мамайды өзінің найзасымен жарақаттайды. Осымен ол жекпе-жек шартын бұзады. Жараланған Мамай қайтадан шайқасқа шығады, мұнда да жеңіске жетеді. Бұл шайқасты Бұлантын шайқасы деп атайды. Мамайдың атына құрметті батыр атағы беріледі. Ал жеңімпаз ұлы хан Әбілхайыр жас батырға Дамас қылышын сыйға тартады. 1730 жылдың мамырында қазақ әскері Шу Іле тауларына жақындайды. Балқаш көлінен оңтүстік батысқа қарай Хантау мен Сұңқар тауларының етегінде жаумен шайқасады. Бұл ұлы жеңіс болатын. Кейінірек бұл шайқасты Аңырақай шайқасы деп атайды. Тарих ізімен біздің топта қалыспай келеді. Оның құрамында Мамай ұрпағы Нұрлан Бостаев, жазушы Қайрат Бегалин және операторлар да бар. Жоңғарлардың соңғы діңгектерінің қалдықтары – күзет орны. Жоңғарлардың лагерін екі жағынан қоршап, Әбілхайыр ханның әскері жоңғарларды шатқалға қуып, тауға қарай сығыстырады да оларды қырып салады. Өлім мен қорқынышты жойған жас батырдың қылышы найзағай іспеттес жарқырай түседі. Жоңғарлар ірі жеңіліске ұшырап, рухани әлсірейді. Біздің батырымыздың тарихының келесі бетін ашайық. 18-ші ғасырдың 30-ші жылдары Мамай батыр қазақ және башқұрт халқын Әбілхайыр ханның қол астына біріктіруді ұсынады. Мамай батыр башқұрт қолбасшысына елші ретінде барады. Келіссөздер сәтті аяқталып, дәстүр бойынша оған ханның туысы көрікті Назым қызға үйленуді ұсынады. Туған ауылына қайтып келе жатқанда Мамай отты көреді. От түбінде жараланған қалмақ сарбаз отыр. Оның жанында аты тұр екен. Мамай жараланған жауды одан әрі соқпай, керісінше оның жарасын жазуға көмек беріп, оны ер тоқымына отырғызады да өз бетінше жөнелтеді. Жолдастарына жеткен ол, әлсізді өлтіру абырой емес, шайқас алдында жекпе-жекте жеңіске жету нағыз ерлік дейді. Көшпенділердің байлығы емес, олардың ерліктері бағаланады. Дала моралі материалдық емес, рухани ерлікті жоғары ұстанады. Әйгілі батырлармен қатар Мамай батырдың да даңқы бүкіл ен даланы жайлайды. Халық арасында ол жайлы жырлар мен аңыздар көптеп айтыла бастайды.
кіші жүздің Балтай Керей руының Қолшыман батыры Мамайды өзінің мұрагері етіп тағайындайды да орда басы, орда билеушісі қызметін тапсырады. 1757 жылы Мамай Сардар әскери қолбасшы атағына ие болады. XVIII ғасырдың 50-ші жылдардың соңында өзара соғыс әскерлерінен әлсіреген Жоңғария Цин империясы әскерінің тойтарысынан кейін ыдырайды. 1758 жылы Мамай батыр мен Тоқтамыс батыр жоңғарлардан шығыс Қазақстан жерін босатып, 1759 жылы ғана өз әскерлерімен шығыс Түркістан жорығынан оралады. 1780 жылы Мамай өзінің руын батыстан шығысқа, заманауи шығыс Қазақстан облысының Абай ауданына алып келеді. Мамайдың туған қонысы. Қабан жылының мамырған күндерінің бірінде Сырдария өзенінің жағасында орын тепкен Тобықтылар ауылын әулетінен жауынгер Жұмағыл ұлды болды деген зор қуаныш жайлайды. Мен Мамай батырмын, а! Мұнда балалар ерте есейген, ер тоқымға ерте отырады, қолына қару алып, жауынгерлік еңбекке ерте араласады. Қазірде әрбір жас бала осы жердің батыры атануға құмар. Мамай батыр бостандық сыйлаған ұлы жауынгер. Мамай батыр ұрпақтарының тіпті халық тарихын зор құрметтейтін әрбір жолаушының да осында орда ауылына келуі дәстүрге айналған. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو القيوم Дастархан басында қонақжай үйелерінің әңгімелері де сол, жаңа тарих, жаңа естеліктер жайлы. Әрине, дастархан мәзірінде барлығына әйгілі қазақтың қымызы да бар. Тауға еркектер ғана шығады, өйткені оған шығу ауыр әрі ұзақ.
сол кезеңдегі тарихқа тағы да бір шолу жасап өтейік. Біздің ата-бабаларымыздың ұлы даңқтарын еске алайық. Оларға өзінің халқының тыныштығын қорғау, әрдайым күзету, кез келген шабуылға тойтарыс беруге дайын болу оңай болған жоқ. Осы сәтте күзет орнында дабыл оттары жанып, жер толғанысқа енетін секілді. Естіледі жылқылардың осқырығы, орындалмақ мамайдың әр бұйрығы, алдаспан қылыш семсер сарт сұрт еткен, жаралының кеткен бойдан бар ырығы. Алысталған сол жылдардың жетті ғой, сарқылмайтын батыр күші озық қой, сол батырдың көңілдегі бейнесі рух береді қалқыма салып атой. Бүгін біздің кең жайылған малымыз, байлық болды тыныштықта жанымыз, бейбіт елдің жері ылғи қалғиды, ақ селеудей күлі болсын арымыз. Пленнен босап қашуға көмек жасайды. Екеу бір атқа мініп мінгесіп, қашып келе жатқанда артынан Жора батыр қуып жетті. Жекпе-жек деп айғай салады, сол кезде жаңа еріп келе жатқан қыз қай жеңгенің менікі деп. Мамай батыр 97 жасқа дейін өмір сүреді. Оның әйелі Тамар руының қызы Қызжан оған 7 ұл сыйлайды. Өзінің кенже ұлын Мамай Жолбарыс деп атайды. Арыстай ұлы туылған сол жылы Мамай ауылдағы малдарға шапқан Жолбарысты атып өлтіреді. Жарты ғасыр өмірі туған жерінің бостандығы үшін шайқаста өтеді. Үлкен күшілі 102 шайқасқа қатысады. Жастар ұлы жауынгерге таңырқай қарайды. Әр дайым сабырлы, парасатты ол 80 жасында да атқа жеңіл мінетін, ал 90 жасында қол күрестіретін. Мамайдан өмірдегі арманыңыз не деп сұрағанда, ол менің орындалмаған 3 арманым кетті. Біріншісі, менде болмаған мұңсыз жастық шақты армандадым. Екіншісі, бейбіт өмірдегі атқа мінуді қаладым, бірақ өмір бойы ұрыс, адуын аттардың тоқымына ғана отырдым. Ал үшіншісі, башқұрттың сұлу қызы Назымға үйленуді армандадым, бірақ ол сол замандағы сұрапыл қан төгісте қаза болды. Ұрпақтарға сыйлаған жоқ қылышын, бабаларым жеңістерге жеткен үшін, әлделеген перзенттерін ән күймен, домбырамен алып түннің тынышын. Көп бейнетті көрген қайран өз елім, үзілмесін мәңгі бақи өзегің, күннің көзі шығып тұрсын жарқырап, бақытты бол адам келді кезегің. Мамай батыр өзінің ұлдарына оның денесін қасиетті жер Түркістанда жерлеуін, ал жүрегін туған жерінде қалдыруын өтінген еді. Біздің Түркістанға аттанған соңғы сапарымызды ұлы тыныштықтағы арнасы толы Сырдария өзені қарсы алды. Оның жағасы қаншама ұлы есімдер мен оқиғаларды сақтап жатыр десеңші. Мұнда қаншама батырлар жыры мен аңыздарды естуге болады. Тіпті Қазақстан жерінде бейбіт өмір мен амандықты аңсағандарды өзіне ынтықтырып, аз ғана уақыт ішінде гүлдер іспеттес гүлдеп өсіп шығатын секілді. Түркі тілдес халықтың рухани өміріндегі ұлылардың ұлысы исламды қабылдаған Қожа Ахмет Яссауи мазары.
Мұнда жан дүниеңмен қасиетті аруақтарға жақындап, жүрегіңнің жылуын таратуға, рухани тазаруға, сенімнің ұлы ақиқат жолына түсуге болады. Мамай денесін Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи мавзолейінде жауынгер жақтас ұлы Абылай ханның және әйгілі Қазбек бидің жанына жерлегенде Мамайдың үлкен ұлы жиен шора түс көреді. Түсінде көне тай қазан ішінде бидайдың жеті дәнін көреді. Ол имамнан түсін жорып беруді сұрағанда, оған имам былай деп жауап қайырады. Сенің әкеңнен туылған жеті ұлдан тараған жеті ұрпақтың барлығы да амандық пен молшылықта өмір сүреді. Ал қазақ халқы жарастық пен бейбіт өмір сүріп, туған елдің даласында үйір-үйір жылқы жайылатын болады. Абай мұхтар шәкәрім бабаларды тудырған, аққу көбі даламның дәкі боп туғанмын. Қыз байдың бір қызын жырғылмайды кім білген. Мамай батыр бастаған, тоқтамысы қостаған. Жүзге жеткен шәкері жыртылғамай жатпаған. Жапырағы әндетіп, атырауы күй жерткен. Абай туған өлкеде туғаным маматтана. Қазақ жерінің ер жүрек батырлары мәңгі есте сақталады. Батыр бастаған